Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін қозықұйрық дайындайтын боламын. Видеоны қарап, соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен қозықұйрығымыз жерде өскеннен кейін, ода топырақпен шөптер көп болады, содан тазартып, 5-6 мәрте ағынды суға жуып аламыз. Одан кейін қазанымызға су құйып, жарты сағатқа қозықұйрығымызды орташа отта қайнатып алатын боламыз. Қайнап шыққаннан кейін суытып, біз қозықұйрығымызды осылай ұзынша қылып, соломка қылып турап аламыз. Барлығын турап болғаннан кейін қазанымызға азғантай сұйық май құямыз. Одан кейін сары май салып, сары майымыз ерігеннен кейін қозықұйрығымызды сала береміз. Бетін жауып қойып 5-10 минутқа қалдырамыз. Қатты отта қозықұйрығымызды салып болғаннан кейін біз пияз картошкамызды дайындап аламыз. Пиязымызды дөңгелекше етіп турап, кейін картошкамызды да ірілік қылып турай береміз. Бәрін дайындап болғаннан кейін қозықұйрығымызды аздап тұз сеуіп, тағы да астын қатты отқа қойып, қызартып, қуырып аламыз. Өте дәмді, пайдалы ас, көктемнің нағыз сәні. Енді картошкаларымызды бөлек сковородкаға май құйып, қызартып, қуырып аламыз. Тұзымызды сеуіп, азғандай қозықұйрығымызбен бірге пісірсек, картошкамыз езіліп кетеді. Сондықтан бөлек осылай қызартып, қуырып алдым. Қозықұйрығымыз осылай қып-қызыл болып қуырылды. Енді осының бетіне пиязымызды салып, 10-15 минутқа қалдырып қоямыз, бетін жауып, орташа отта. Картошкамыз қызарып қуырылғаннан кейін қозықұйрығымыздың үстіне салатын боламыз. Менің арнамда бұдан да басқа ыстық тағамдар, торттар, пирогтар бар, кіріп көрсеңіздер болады. Мінекей қозықұйрығымыз да дайын, картошкамыз да дайын. Бірге қосып араластырып, 5 минутқа баяу отқа қойып қоямыз. Одан кейін тарелкамызға салып ұсына берсеңіздер болады. Осылай оңай дайындалады. Жасап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Мінекей дайын болды. Тарелкамызға салып ұсынамыз. Баршаңызға ас болсын. Менімен болғандарыңызға рахмет. Келесі видеода кездескенше сау саламатта болыңыздар.